Сәлеметсіз бе оқушылар? Әдебиет оқу сабағын бастаймыз. 2-ші сынып, 90-шы сабақ. Сабағымыздың тақырыбы бақшада. Бүгінгі сабақта тірек сөздерді пайдаланып, өз ойыңды білдіресің. Бірінші тапсырма: суретке қарап, бақшада не өсетінін айт. Бақшада асқабақ, қияр, қырыққабат, қауын қарбыз, сәбіз, картоп піседі, өседі. Есіңе сақта, Есентай Ерботин көрнекті ақын, Павлодар облысында келген өрнек өнеге кітаптары бар. Екінші тапсырма мысалды түсіндім оқы, даңғой. Көрінбей көзге бір қияр қалтарыста қалыпты, көңілінде зор қиял маңайға жар салыпты. Қарамай суық жауынға қар түскенше мен өсем, қарбыз бенен қауынға қайтсем дағы теңесем. Үстемелеп салмағым алып болам, мән болам, топырақ бар нәр тататын тек мен болам, деді байғұс күрсініп, даңғой ланды мақтанды, жел өкпелік қырсығы барлық сырын ақтарды. Бірақ болмай дегені жетті уақыт мөлшері, тамырының қорегі таусылды да ол семді, жарамады жеуге де, адам қолға алмады, жарамады жемге де, мал маңына бармады, жарамаса кәдеге, қор жыққан әне пайда, өндірмесе дәнеме мақтанғаннан не пайда. Есентай Ерботин, даңғой дегеніміз мақтаншақ, мән бұл жерде үлкен маңызды қолданып тұр. Үшінші тапсырма мысал бойынша сұрақтарға жауап бер. Өлең не себепті даңғой деп аталған? Өлеңде мақтану туралы. Қияр қалай мақтанды? Бәрінен үлкен болам деп мақтанды. Оның айтқан іске асты ма? Айтқаны іске асқаны жоқ. Төртінші тапсырма кейіпкердің көңіл күйіне қатысты 5 тірек сөз анықтаңдар. Кейіпкер қызғаншақ, мен, мақтаншақ, өзімшіл, даңғой. 5-ші тапсырма берілген сөздерді мағынасын мәтіннен тап, оларды кейіпкермен байланыстырып айт. Үлкен болам, алып болам, мән болам, таса жерде қалтарыста қалыпты, қажетке пайдаға жарамады. 6-ші тапсырма тірек сөздерді пайдаланып, даңғой қиярдың қылығына көзқарасты білдірді. Мысалы, мен өсемін, айналаға жар салды, мақтаншақ, салмағым өсіп жарамады, тағы басқа. Қияр үлкен болып өседі, ол үлкен болған айналаға жар салып мақтанады, салмағы тым көп болып кетеді, сосын қияр жеуге де жем қылуы да жарамсыз болып қалады.